Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен осындай әдемі жұмсақ ауызда еритін вупи пай тортын пісіретін боламыз. Сіздермен бірге Нұргүл. Видеоны толықтай соңына дейін қарап, бірге пісірейік. Ол үшін ең алдымен қаймағымызды таза бөлек ыдысқа салып аламыз. Және де үстіне сода салып, екеуін жақсылап араластырып қойып қоямыз. Содан соң миксерлейтін екінші ыдысымызға, ыдысымыз құрғақ әрі таза болуы тиіс. Ол ыдысқа жұмыртқамызды және құмшекерімізді салып миксерлеп аламыз. Жұмыртқа мен құмшекеріміз аппақ болып көтерілгенше жақсылап миксерлейміз. Содан соң барып үстіне дайын тұрған қаймағымызды саламыз. Қаймағымызды салып болған соң барып сұйық майымызды өлшеп, сұйық майымызды үстіне саламыз. Барлығын бірге тағы да бір рет миксерлеп аламыз. Сұйық заттарымыз бітті. Енді үстіне қою заттарымызды салатын боламыз. Ол үшін бірінші ұнымызды өлшеп аламыз. Ұнымыздың үстіне разрыхителімізді салып, разрыхитель екеуін жақсылап араластырып аламыз. Содан соң барып үстіне какаомызды салып, барлығын сұйық заттың үстіне салатын боламыз. Барлық салған заттарымызды осылай жақсылап миксерлеп аламыз. Біздің коржымыз дайын. Коржымызды енді пергамент қағазына өз қалауларыңызша диаметрмен, өз қалаған өлшеммен сызып аласыздар. Теңдей қылып үшке бөліп пісіріп алатын боламыз. Мен әрдайым осылай шыққан коржды таразымен бірдей қылып бөліп, солай пісіріп аламын. Сіздер де солай жасасаңыздар болады. Сол кезде корждарыңыз бірдей біркелкі бір салмақпен пісіп шығатын болады. Корждарымызды бірдей қылып жайып алдым. Енді пешке, қызып тұрған пешке 180 градуста пісіріп аламыз. Корждарымыз пісіп шыққанша бетіне құятын, бетіне жағатын шоколадымызды дайындап аламыз. Ол үшін Қазақстан шоколадымызды салып, бетіне сливкемізді құйып, микроволновкада 1 минут микроволновкада ерітіп аламыз. Корждарымыз пісті, кішкене суытуға қойып қояңыздар. Суыған соң барып қана кремімізді жағатын боламыз. Ато ыстық болатын болса, ортасы ыстық болатын болса, сливкеміз ағып кететін болады. Корждарымызды біркелкі етіп осылай формамен кесіп алдым. Корждарымыз прям жұмсақ, әдемі болып пісіп шықты. Енді осы корждарды кремін жағып жинайтын боламын. Кремін дайындап аламыз. Ол үшін таза, әрдайым ыдыстарыңыз құрғақ және таза болу керек. 1 грамм су болмау керек. Чизімізді, творожный сырымызды салып, үстіне құмшекерімізді салып, екеуін араластырып аламыз. Құмшекер мен творожный сырымыз жақсылап араласуы керек. Екеуін араластырып алып, үстіне сливкемізді құятын боламыз. Сливкемізді құйып, креміміз қою болғанша, барлығы біркелкі болып қоюланғанша жақсылап миксерлейміз. Креміміз дайын болды. Креміміз қою біркелкі әдемі болып шықты. Енді тортымызды жинайтын боламыз. Вупи пайдың өзінің домалақ насаткасымен осылай тортымызды жинап шығатын боламыз. Корждарымызды біртіндеп шариктерін шығарып, кремнің әдемілеп жинайтын боламыз. Шариктерді шығарған кезде біркелкі етіп, шариктеріңізді бірдей қылып жинауға тырысыңыздар. Сол кезде әдемі көрінетін болады.
тортымызды жинап болдым. Енді бетіне шоколадымызды құятын боламыз. Шоколадты кішкене суытуға қойып қойыңыздар. Шоколад қатты ыстық болмауы керек. Ыстық болатын болса, тез барлығы ағып кететін болады. Бір қалыпты осылай шоколадыңыз қатты төменге қарай ағып кетпес үшін кішкене суытып, қоймалжың қылып, қоюлау қылып алу керек. Вупи пай тортымыз дайын болды. Енді өз қалауларыңызша бетін сәндесеңіздер болады. Мен осылай сәндеп шықтым. Баршаңызға ас болсын. Келесі видеодан қалып кетпес үшін колокольчик белгісін басып, менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Қызықты видеолар болады.